Бұл Перизат пен Айнұр. Олар Түркістан облысы полиция департаментінің жылдам қимылдайтын арнайы жасағының чемпион қыздары. Ең қауіпті, ең маңызды салалардың бірінде қаймықпастан қызмет атқарып жүрген қыздар бала кезден полицей болуды армандаған. Бала күнгі арманым мақсатыма жеттім. Енді осы салада жүріп, ары қарай да қарқынды жұмыс істеуге дайынбыз. Уақытпен санаспай, қызметте жүретін қыздар түрлі қиындықтарға қарамастан өз жұмыстарына сүйіспеншілікпен қарайды. Кейде ер азаматтарымыздың өзі шыдамай жататын салаға келу олардың батыл екендіктерін дәлелдеп тұрғандай. Қызметтерінің ыстығына күйіп, суығына төзіп, темірдей тәртібіне көнуге бел шешкен қыздардың алар асулары әлі алда. Жылдам арнайы жасағында жұмыс істеу өте ауыр. Соған қарамастан өзінің ерлігімен, қайсарлығымен, ер кісілермен бірдей дәрежеде спортта да, және жұмыста да өзінің міндеттерін жақсы атқарып жүрген қыздар, және де ол қыздардан болашақта зор үміт күтеміз. Шыныққан шымыр қыздарды іздесеңіз, жаттығу залынан табасыз. Бір сөзбен айтқанда, бағы мен бабы келіскен палуандар, нағыз мықтылар қатарынан табылып, дараланған жандар. Бұл екі қыздың марапаттары мен медальдарының санына жету қиын. Мен қазақпын бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуаныс екен бар қазақ. Перизат пен Айнұр халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, республикалық, халықаралық, әлемдік чемпионаттардың бірнеше дүркін жеңімпаздары. Бүлінгенде бір қазақ. Жұмыстарын абыроймен атқарып жүрген аруларымыз елбасына күн туған кезде атқа қонып, қолына қару алудан қаймықпайды. Ел тыныштығын сақтау мақсатында өз борышымды абыроймен атқаруға сенімдімін. Нәзіктігі өз алдына, ептілік пен жинақылықта осы арулардың бойынан табылады. Кешегі Әлия мен Мәншүктей мерген қиуаздай батыл қыздарымызға мерекелеріңіз құтты болсын демекпіз.